Таң атқыпты ғой уже. Таң атқыпты ғой мына жерде. Түн дұрыстап та ұйықтай алмадым. Мына қар жауып, дала жаңа жыл болып қапты. Мыналарды алмаппын ғой мен деген. Кейін ала саламыз. Тоқта, мен видео бастаймын да мен айтпақшы. Достарыммен амандаспаппын ғой. Видеоны бастаймын мен. Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге мен Денрон ютуб арнасы. Қалайсыңдар? Бүгін достар біздер деген мына көріп тұрғандарыңыздай кузницаның қасына үй салатын боламыз. Ол үй жай емес, өте керемет жаңа жылдық үй болып есептелетін болады. Арнаға жазылып лайк басып кетіңдер, біз видеомызды ары қарай жалғастырамыз. Бірінші достар, біздер деген былай бастайық үйді. Мыналарды қойып шығайын мен. Ал кейіннен олар жайлап жасай береміз. Міне достар, біз мына жерін жасап қойдық, салып қойдық. Енді мына жерге өзінің қаңқасын қояйық. Мен мына жерге 1, 2, 3, 4, 5 блоктан қоя берейік. Өйткені асты жабылады, соның үшін тары қойып 2, 4, 5, 6. Мынаны да солай жасаймыз. Жасап, тағы да айта кетерім, каналға жазылып лайк басып тіркеліп кетіңдер. Оны міндетті түрде ұмытпаңдар. Сендер үшін тырысып жатырмын мен. Мінекей, мына екі бірдей болмай. Бір блок қалып кетіпті онда да. Міне достар. Достар, міне біз мына жерін осындай блокпен жасап жатырмыз. Өте керемет. Енді бұл жерге біз кілем қоймасақ та болады, өйткені мына блоктың өзі ақ пен қызыл араласқан. Араласып керемет болып тұр. Мына үйдің қаңқасын құрып қойдық. Ал енді ішіне жиһаз салып, мына блоктардың үстіне шатырын төсетсек болды. Содан кейін есік қойып, артықтарын, анау заттарын жасай береміз. Мінекей, мына жақта тағы да лайк басып кетіңдер. Бірақ көзі ала секілді иллюзияға ұқсай ма сондай. Достар, міне үстіне шатырын жасап жатырмыз. Өте керемет болып жатыр менің ойымша. Мынау, міне. Достар, үстіне қар тұрған секілді болады екен. Міне. Мына жандарын жабайық енді. Үсті жабылды, достар. Кузницаның үйін де қарауға болады екен, бірақ бұл жерге терезе істеп жасай алмаймыз. Тек мына бұрышқа мынау үй және мына жерге бір үлкенірек терезе жасап қоямыз. Сонымен керемет көріністі тамашалаймыз. Достар, мінекей біздің үйіміз дайын болып қалды. Және де азғантай ремонттар қалды. Мінекей блок кирпичмен жаудық жандарын. Керемет пе? Ішіне тағы жарықтар мен әртүрлі заттарды қоятын боламыз. Мына жерге енді қабырғасын құрып есігін қойсам болды. Сонымен ішіне жиһазын асықпай өзім дайындай беремін. Міне осылай болып жатыр. Мінекей достар, мына жері былай жасап, терезесін қойып қойдық терезелер. Мына бұрышқа қойсам дұрыс болмай қалады, және ол да сәнді болмай, дұрыс қойылмай қалатын болады. Ал енді достар, біздер деген мына жерге жарық шамдарын қояйық. Мына әр бұрышқа осылай қойып шығайын мен. Жоқ, бұл дұрыс болмай қалады. Мынау, ой. Былай қойсақ енді мына жер, мына жеріне былай қоямыз. Сыртқа да жарық түсіп тұрады, өзіміздің үйдің ішіне де жарық түсіп тұратын болады. Мінекей. Достар, мінекей біздің жасаған жаңа жылдық үйіміз. Мына былай от бар, костер. Отырып тамашалайсың, жылынасың, немесе ұйықтайсың. Новогодняя елка бар, шырша. Міне, ал енді тағы да қосатын жерлер бар, сол жерлерді жасаймыз. Мінекей, Гирляндар ілсек болды. Достар, мінекей, мына үй бітіп қалды. Міне, сырты деген сондай. Қазір көрсетемін. Ал енді обзор.